Сәлем, құрметті Дауа арнасының көрермендері. Бүгін біз организмде құрт бар деген нақты белгілер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бірден бастайық, организмде құрт бар деген белгілер мыналар болып табылады. Біріншіден, іш ауырады. Бұл жағдай көбіне балаларда және жасөспірімдерде болады. Екіншіден, бет терісінде ақтаңлақтар пайда болады. Сонымен қатар, адам ұйықтап жатқан кезде тістерін қышырлатуды бастайды. Алайда ол нервтік жүйелерге де байланысты болуы мүмкін. Сондықтан бұны жалғыз белгі ретінде қарастыруға болмайды. Ең қатты белгілердің бірі ол құйрықтың қышуы, яғни анустың ұшындағы болатын жыбырлауларды сезіну. Ол көбіне түнге қарай басталады. Себебі түн батқан кезде іштегі құрттар сыртқа шығып, өздерінің жұмыртқаларын қалдырады. Және ол жұмыртқалары тіріліп, қайтадан ішке кіреді. Сол кезде адам ыңғайсыздықты, қышуларды, қышынуларды сезініп бастайды. Екінші тараптағы белгілерге, яғни симптомдарға мыналарды жатқызуға болады. Күйзеліске жиі ұшырайды, көңіл күйі бәсеңкі болып жүреді. Қанша тамақ жесе де толмайды, немесе керісінше, тамақ жеді толады, бірақ ішінде іш қатулары, іштің ауруы және жел жиналып, кейде тіпті іштің өтуін байқайсыз. Сонымен қатар шаштарыңыз жиі түседі. Бұл дегеніміз, ағзаға құрт түскен кезде ол адамның бойындағы барлық витаминдерді өзіне тартып, сіңіріп алады да адамның шашы түсуді бастайды және шаршаңқы күйге тез түседі. Ал енді біз организмде құрт бардың белгілерін атап өттік. Бұны нақтылай түсу үшін медицинада анализ тапсырған жөн. Ол үшін мына әрекеттерді жасаңыз. Ең алдымен қан тапсырып, анализ жасау керек. Ол анализдердің түрін міне экранға тізімін шығарып қойдық. Келесі, кал тапсырасыз. Кал тапсырған кезде паразитке деп арнайы тапсырыңыз. Сол кезде лабораториялық жұмыстар жүргізіліп, сіздің бойыңызда құрттардың нақты қандай түрі бар екенін анықталады. Бірақ бұл анализдер сізге 100% нақты шешім айта алмайды. Сондықтан да жоғарыда айтылған белгілермен анализді ескере отырып шешім қабылдайсыз. Ал енді анализді біліп, диагностикаңызға көзіңіз толықтай жеткеннен кейін сіз үй жағдайында ешқандай препараттарсыз қалай емделуге болатынын біле аласыз. Ол үшін осы видеоны соңына дейін көріңіз. Көбіне адамдар паразиттерден препараттар арқылы құтылуға тырысады. Алайда препараттарды адам ішке қабылдаған кезде бауырына, асқазанына зиян тиюі мүмкін. Сондықтан үй жағдайындағы табиғи халықтық еммен емделген жөн болып саналады. Үй жағдайында құтылудың бірнеше жолдары бар. Ол бірінші қара грецкий жаңғақ туралы айтамыз. Себебі қара грек жаңғағының құрамында организмдегі паразиттердің барлығын өлтіретін, жоқ қылатын заттар баршылық. Бұл жаңғақты күніне 2 мезгіл тамақтан соң жеу қажет болады. Екінші нәрсе ол сарымсақ. Табиғи антибиотик болып табылатын сарымсақтың құрамында адам айтса нанғысыз күшті заттар бар. Ол заттардың барлығы паразиттермен күреске алдына жан салмайды. Сарымсақтың 2 тісін алып, майдалап турап, жылы сумен күнде таңертең аш қарынға ішу қажет. Бұл айтылған тағамдарды 6 ай бойы қабылдаған жөн. Себебі 6 ай бойы қабылдағаннан кейін сіздің ағзаңызда ешбір құрт тірі қалмайды. 6 ай бойы тұтынсаңыз, асқазаныңызда, тоқшектеріңізде, жалпы ішек жолдарыңызда толықтай тазарып шығады. Адам денесі бұл сыртқы әлеммен белсенді әрекеттесетін өте күрделі жүйе. Уақыт өте келе денеде әртүрлі микроорганизмдер, саңырауқұлақтар және тіпті паразиттер шөгеді. Статистикалық мәліметтерге сәйкес, жер бетіндегі тұрғындардың 1/3 бөлігі паразиттердің болуынан зардап шегеді. Тіпті олардың денеде бар екенін білмейді. Жалпы паразиттер
дегеніміз кез келген мүшелер мен тіндерге еніп, жасушалармен, шырындармен немесе қорытылған тағаммен қоректену арқылы адам ағзасына қонуға қабілетті әртүрлі тірі организмдерді білдіреді. Паразиттер дененің кез келген бөлігіне қонып, ұзақ уақыт бойы немесе адамның өмірінің соңына дейін өмір сүре алады. Паразиттердің белгілі бір түрлері организмде жағымсыз өзгерістер туғызбайды, ал басқалары керісінше аурулар тудырады. Белсенді көбейіп, паразиттер токсиндер шығарады. Адам ағзасын олардың тіршілік әрекетінің өнімдерімен уландырады. Олардың қатысуы ауруларға қарсы иммунитетті айтарлықтай төмендетеді, ағзаның қорғаныс қабілетін әлсіретеді. Паразиттер адам үшін қажетті дәрумендер мен микроэлементтерді белсенді сіңіріп, дәрумендердің жетіспеушілігін тудырады. Көптеген колониялар түзе отырып, олар өт жолдарында, бауырда, буындарда механикалық кедергілер ретінде қызмет етеді. Паразиттер асқазан мен ішектің қабығын зақымдайды, аллергиялық реакциялар тудыртады. Гельминттердің көптеген жинақталуы жасушалардың қатерлі ісікке айналуын тудыруы мүмкін. Ол дегеніміз жасушалардың оқшаулануынан туындайды. Жоғарыда сипатталған белгілермен бірге жүретін паразиттік аурулар жедел емдеуді қажет етеді. Медициналық терминологияға сәйкес, адам ағзасында паразиттік тіршілік ететін барлық патогенді организмдер паразиттер болып табылады. Олардың ішінде бактериялар, вирустар, саңырауқұлақтар, бір клеткалы организмдер, буын аяқтылар, қарапайымдылар, шабуылдары және көптеген басқа да түрлері кездеседі. Тазалық сақтамаған адамның ағзасына түрлі паразиттер әуес келетіні белгілі. Нәтижесінде адам бірден болмаса да уақыт өте келе түрлі ауруға шалдығуы мүмкін. Сол паразиттердің ішіндегі ең қауіптісі тианосориум доңыз цепіне. Бұл паразиттің ұзындығы 10 метрге дейін жетеді екен. Аталмыш құрт ең ұзын, қауіпті құрттар тізіміне кіреді. Паразиттер адам ағзасына доңыздың шала піскен етімен бірге енеді екен. Шекке түскен паразиттер таралып, адамның жүйке жүйесін зақымдайды. Мәселен, қояншық ауруы осындай паразиттердің кесірінен орын алады екен. Содан кейін эхинокок цепіне. Ұзындығы 3-7 мм болатын құрт эхиноккос ауруын тудырады. Ол аңшылық иттердің, қойлардың және де тағы да басқа үй хайуандарының ағзасында тіршілік етеді. Тазалық сақтамаған адамға паразиттер үй хайуандары арқылы жұғуы мүмкін. Бұл паразиттің ерекшелігі құрттар мен төменгі температурада да өлмейді. Осымен, құрметті көрермен, біздің видео соңына жетті. Егер айтылған ақпараттарды пайдалы деп танысаңыз, қолдау ретінде арнаға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыз.